Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте оңай, дәмді болып шығатын варенье мен пирог дайындайтын боламыз. Бізге қажеті кез келген варенье өзіңіздің талғамыңызға қарай. Менде өрік вареньесі. Оған 1 шай қасық соданы салып, жақсылап араластырамыз. Дәл осылай көпіршуі қажет. Одан соң енді 4 жұмыртқамызды жарып дайындап аламыз. Ол жұмыртқаларымызды жақсылап араластырамыз. Және де үстінен қантты саламыз. Сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Ал енді вареньені осылай үстінен құйып, тағы да араластырамыз. Бұл біздің сода қосылған вареньеміз болатын. Ал енді ұнға қобыздатқыш қосамыз, яғни разрыхитель. Жақсылап араластырып, үстінен барлығын салып, біркелкі масса келгенше жақсылап араластырып алатын боламыз. Міне біздің массамыз осындай болып шығуы қажет. Енді өзіміздің формамызды дайындап, үстінен құйып 180 градуста қызып тұрған пеште 40-45 минуттай пісіріп алатын боламыз. Міндетті түрде 30 минуттан соң бір ағаш таяқшамен тексеріп қойыңыз. Әркімнің духовкасы әртүрлі, сондықтан күйіп кетуі мүмкін. Міне мен 45 минут ұстап алдым. Дәл осылай болып пісіп шықты. Енді бетін қалауыңызша әсемдесеңіз болады. Менде бұл сгущенное молоко. Бетіне жағып, үстінен сахарный пудраны сеуіп қойып жатырмын. Өте дәмді, оп-оңай жасалатын пирог, сондықтан міндетті түрде жасап көріңіз. Еш өкінбейсіз. Дәмі өте жақсы болып шықты. Арасы барлық жері пісті. Егер де видеоның соңына дейін көрген болсаңыз, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Және де қоңыраушаны басып қойыңыз. Ас болсын.